Атыраудан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы күн, радио тыңдармандары. Әуе толқынында Асу FM радиосы. Сіздермен бірге радио толқынында мен Салтанат Ерсайынқызы. Бүгінгі сыр сұхбат бағдарламада студиямыздың қонағы Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің көп тілді білім беру факультетінің филология мамандығының 4-ші курс студенті Шакиров Заманбек Зұлқарнайұлы. Заманбек, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Университет таңдауда, мамандық таңдауда сізге кім кеңес берді? Баршаларыңызға қайырлы күн. Енді өзім жайлы айтатын болсам, 2016 жылы облысымыздағы алдыңғы қатарлы жоғары мектептердің бірі облыстық Жолдас Қали Досмұхамбетов атындағы дарынды балаларға арналған лицейді тәмамдадым. Сол жылы осы Атырау мемлекеттік университетіне, ол кезде гуманитарлық ғылымдар және өнер шетел тілдері факультеті болатын, сол факультеттің филология мамандығына оқуға түстім мемлекеттік грант негізінде. Сол кезде көпшілігі маған айтқан болатын, не себепті Атырауға түстің, басқа оқу орындарында саған грант болды ғой, неге сол жаққа кетпедім деп маған көбісі көбірек сұрақтар келді, сондай көбірек. Бірақ енді мен өзімнің таңдауым осы университет болды. Өйткені бұл университетте өзімнің білім алып жатырған мамандығыма қатысты білімнің сапасы қаншалықты екендігін жақсы білемін. Және де дарынды балаларға арналған облыстық лицейде оқып жүрген кезімде бұл университетпен байланыс болды бізде. Яғни сол кезде олимпиадаларға, ғылыми жобаларға қатысып, университеттен жетекші іздеп, сол кезде бізде қарым-қатынас болған университет пен лицей арасында. 4 жыл ішінде өзімді толықтай жан-жақты бәсекеге қабілетті маман ретінде қалыптастырдым деп толықтай сеніммен айта аламын. Өйткені жалпы мен өзім өмірде жалпы мынандай принципті ұстанамын. Адам жан-жақты болу керек. Абай айтады ғой, жаңағы толық адам деген ұғымды біз әлі күнге дейін түсіне алмай келеміз. Өйткені неге толық адам деп көбінесе адамдар қазіргі кезде көпшілігі бір ғана саламен, бір ғана өзінің ұстанған бағытымен шектеліп қалады. Ал мен ойлаймын, дамыған заманда, бәсекеге қабілеттілігі артқан заманда бір ғана бағытпен шектеліп қалу ол дұрыс емес. Ол бірнеше бағытты ұстану керек, бірнеше бағытты қатар алып жүр керек, бірақ та сіздің өзіңіздің таңдаған мамандығыңыз сол саланың сіз кәсіби биігінде, кәсіби шыңында болуыңыз керек. Яғни ол бір мамандықты игеріп, соның көлеңкесінде, соның деңгейімен кетіп қалып, басқаларын мүлдем ысырып тастау деген сөз емес. Немесе барлығын бірдей қатар алып жүріп суға кету деген де сөз емес. Яғни барлығын бірнеше қатар алып жүру арқылы өз таңдаған салаңның маманы болу, кәсіби иесі болу, ол шынымен де үлкен еңбекпен, үлкен нәтижеге арқылы, тәжірибе арқылы келетін нәрсе деп есептеймін. Енді жалпы мамандығым филолог болғандықтан мен өзімнің болашағымды әртүрлі салада елестеткім келеді. Менің осы мамандықты таңдауыма ең басты себеп болған ол мектеп кезінде менде қалыптасып қалған сол гуманитарлық пәндерге деген жақындығым болатын. Мен бірақ техникалық мектепте оқыдым. Техникалық бағыттағы физика, математика, химия, биология бағыттағы мектепте оқысам да сол гуманитарлық бағыттағы мамандықты таңдадым, өйткені менің жан дүнием көбірек сол мамандыққа көбірек сәйкес келетін болды. Әрине болды, неге химик болмадың, неге технолог болмадың деген сияқты өмірчкасы маған ұсыныстар келді апайлардың тарапынан. Химия таңдасайшы бұтыға деген сияқты, география неге таңдамайсың деген сияқты, қазірде технология, техниканың заманы деген сияқты сөздерді көп айтылды. Бірақ мен өзімнің ішкі қалауым осы филология мамандығы болғандықтан сол бағытқа кеттім. Енді филолог деген кезде көбісі айтады, мұғалім деп. Жоқ, мұғалім емес филолог. Филолог ол 5 түрлі салада қызмет жасай алады. 5 түрлі. Яғни сіздің барлық бойыңыздағы
гуманитарлық ғылым дейміз ғой, мына гуманитарлық ғылымдағы барлық мүмкіндікті ашатын осы мамандық деп ойлаймын. Мысалы, филолог ол зерттеуші бола алады. Ол негізінен белгілі бір бағытта зерттеу арқылы, яғни ғылым ізін жалғастырады. Сол қазіргі филологиядағы ең өзекті деген мәселелерді қарастырып зерттейді. Ал екінші филологияның бір қыры бұл филолог ол журналист, филолог ол редактор. Яғни ол филолог міндетті түрде мақала жазады. Филолог міндетті түрде баспасөзбен жұмыс жасайды. Және де үшіншіден филолог ол мемлекеттік қызметкер ретінде бірден бір мамандық. Және де филологты көбінесе сот сараптама істеріне де алып жатады, аудармашыда болып жатады. Яғни осының барлығын алып келгенде тұтас сіздің бір жан жақты қырыңыз осы арқылы, осы мамандық арқылы көрінеді. Жалпы өзімнің мамандық таңдауыма да осы сеп болды деп ойлаймын. Сізге қояр алғашқы сұрағым, ғылым күніне орай ұйымдастырылған халықаралық конференцияға қалай қатыстыңыз және бұл конференция туралы ақпараттарды қайдан алдыңыз? Бағана айтып өттім ғой, бірнеше конкурстарды бағындырдым деп. Соның бірі жақында өткен конкурс айтайын. Бұл халықаралық конференция Нұр Сұлтан қаласында өткен. Жыл сайын дәстүрде болатын білім және ғылым және білім атты конференция. Бұл конференция халықаралық деңгейдегі конференция. Және де бұл конференцияға мен былтыр қатысқан болатынмын. Бірақ былтыр өзімнің нәтижеме көңілім толыңқырамай, биыл қайтсем де жоғары белесті бағындырам деп биыл көбірек дайындалдым. Және де осы конференцияда Әділғазар алқасы менің жұмысымды екінші орынға бағалады. Сізді жүлделі орын алғаныңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Павлодар қаласындағы халықаралық конференция туралы айтып, әңгімемізді жалғастырсақ. Иә, Павлодар қаласында өткен тағы да бір халықаралық конференциядан жақында жүлделі үшінші орынды иелендім. Бұл да өзім үшін, өзім білім алып отырған оқу орны үшін үлкен жетістік деп білемін. Және де осы биыл 4-ші курсты, жалпы университетті бітіретін болғандықтан осы студенттік ғұмырымдағы байқаулардың бір ең бір нүктесі болған сияқты осы Павлодар мен Астана. Біреуінен екінші орын, біреуінен үшінші орын. Енді менің зерттеу тақырыбым көбінесе бұрын тіл бағытынан зерттейтін едім, қазір көбінесе әдебиет бағытына қараймын. Өзімнің бағытымды ауыстырдым осы 4-ші курста. Енді сол бағытпен кетем деген үміттемін. Және де осы жылы Мұхтар Мағауиннің «Мен» романындағы дәуір бейнесін берудің көркемдік шешімі атты дипломдық жұмысымды қорғағалы жатырмын. Алдын ала қорғау 24 сәуір күні өтеді. Ал қорғау мамыр айының соңында. Енді қазіргі қашықтықтан еліміздегі болып жатырған жағдайға байланысты қашықтықтан білім алу жүргізіп жатыр ғой. Енді онлайн білім алу әртүрлі бағдарламалармен, Платон, Zoom бағдарламалары. Енді алдын ала қорғау әзірше осы Zoom бағдарламасы арқылы жүзеге асқалы отыр. Сізге тек сәттіліктер мен жеңістер тілеймін. Өзіңіздің арман мақсаттарыңызбен бөлісе отырсаңыз және болашақ жұмыс орнын қай жерден елестетесіз? Қазіргі таңда қандай жоспарларыңыз бар? Енді болашақтағы арманым дейсіз бе? Енді жалпы осы университетті бітіргеннен кейін алла бұйыртса қызыл дипломға келе жатырмын. Сол дипломды алғаннан кейін өзім Алматыға, үлкен шаһарға барып білімімді жалғастырғым келеді. Қазақтың ұлттық киелі қара шаңырағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде білімімді жалғастырғым келеді. Магистратурада. Енді басқа да арман мақсаттарым өте көп. Өзімді болашақта осы филолог ретінде, журналист ретінде, ұстаз ретінде, жан жақты маман ретінде өзімді елестетемін жалпы. Осы ретте ойыма діни ағартушы философ Шәкәрім Құдайбердіұлының мынандай өлең шумақтары есіме оралып отыр. Біреудің мінін тергенше, жамандығын көргенше, өз ойыңды мазалап, өз бойыңды тазалап, өзіңмен алыс өлгенше дейді. Қандай керемет сөздер, үлгі аларлық сөздер. Қазіргі бізде жоғалып бара жатқан рухани құндылық,
рухани дүние деген нәрсені осы Шәкәрім атамыздың, Абай атамыздың айтқан философиялық терең мағыналы сөздерін жастарымыз бойға сіңірсе, біздің келешегіміз кемел болады. Өйткені қазіргі таңда жоғалған бірден бір рухани құндылық ол гуманистік мәселелер, адамгершіліктің жойылғандығы, адамдар арасындағы әртүрлі өсек, аян, әртүрлі адам сенгісіз жеркеніштік қылықтар, қазіргі таңда болып жатқан қоғамдағы оқиғалар, осының барлығы бос уақыт дегенді дұрыс пайдаланбаудан болып жатады деп ойлаймын. Сол бір біреуді жамандаған, не болмаса біреуді сөккенге кеткен уақытыңыз неге бір пайдалы бір іске неге жарамайды? Неге бір яғни сіздің өзіңізді өзге туралы, өзгенің пікірі туралы, өзгенің кемшілігі туралы ойлауға сіздің уақытыңыз болмау керек. Сіз үнемі прогрессте болуыңыз керек. Сіз үнемі өзіңізді дамытуыңыз керек. Ол үшін сізде бос уақыт деген жетіп артылып жатыр. Мен айтар едім, ең бастысы осы қазіргі адамдарда жоғалған рухани құндылықтың орнын осы бос уақытта кітап оқу арқылы, я болмаса да басқа да бір пайдалы дүниелерді іске асыру арқылы соның орны толады деп ойлаймын. Биылғы бітіруші түлек ретінде университеттің 70 жылдық мерейтойына орай қандай тілек білдіресіз? Университетіміздің құрылғанына биыл мерейлі 70 жыл толып отыр. Саламат Нұрмұханұлы бастаған университет ұжымына тек қана жоғары табыстар, әрі қарайда университетіміздің деңгейі республика көлемінде ғана емес, халықаралық дәрежеде биіктеп өзінің биік бағасын алады деп сенім білдіремін. Және де бұл университет бәсекеге қабілетті, жан-жақты мамандар даярлайтынына мен сенемін. Республикадағы алдыңғы қатарлы ондыққа іліксек, біздің университетіміз осындай деңгейге жетсе, мен қуанар едім. Барша ұстаздарға, оқытушы профессорларға алдағы жылда толағай табыстар тілеймін. Және де ең бастысы ғылым жолында, білім жолында жүрген барлық зерттеушілер болсын, жастар болсын, тек қана осы ғылымның таза адал жолынан айнымай, арттарына ізгі де игілікті өздерінің шәкірттерін қалдыра берсін деп ниет білдіремін. Әдемі шынайы лебізіңізге көп рахмет. Әр жылда осындай үздіктер қатарынан көріне беріңіз. Биік белестерді бағындыра беруіңізге тілектеспіз. Қадірлі радио тыңдармандар, бүгінгі сыр сұхбатымыз да аяқталар сәтке келіп жетті. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Жақсы күндерде кездескенше.